Сәлеметсіздер ме, білім алушылар? Менің бүгінгі тақырыбым тұрлаулы мүшелер, бастауыш және баяндауыш. Сөйлем мүшелері өз ішінен тұрлаулы мүшелер және тұрлаусыз мүшелер болып екіге бөлінеді. Оның ішінде сөйлем құрауға негіз болатын мүшелер бұлар тұрлаулы мүшелер болып табылады. Тұрлаулы мүшелер іштей бастауыш және баяндауыш болып бөлінеді. Бастауыш дегеніміз сөйлемде атау септігінде тұрып, қимылдың иесін білдіретін сөйлем мүшесі. Бастауыштың сұрақтары кім, не, кімдер, нелер, кімі, несі, кімім, нем деген сұрақтар. Мысалы, Салиха қырман басында жүр. Бұл сөйлемнің бастауышы Салиха, яғни кім деген сұраққа жауап береді, бастауыш Салиха болады. Келесі, бастауыш құрамына қарай дара, күрделі, үйірлі болып үшке бөлінеді. Дара бастауыш бір сөзден болады. Мысалы, Марат келді. Марат келді деген сөйлемдегі бастауыш кім келді? Марат келді. Бұндағы бастауыш бір сөзден болып жасалып тұр. Ал күрделі баяндауыш екі немесе одан да көп сөздердің тіркесуі, қосарлануы және бірігу арқылы жасалады. Мысалы, туған жерім Маңғыстау. Бұл сөйлемдегі күрделі бастауыш туған жерім, яғни екі сөзден жасалып тұр. Одан кейін үйірлі бастауыш. Үйірлі бастауыш дегеніміз өз ішінде бастауыш баяндаушыға жіктелетін мүшелер. Бірақ бұл бір сөйлемнің ішінде тек қана бір мүше болады. Мысалы, жұмысы жоқтық аздырар адам баласын. Жұмысы жоқтық аздырар адам баласын. Бұл сөйлемдегі үйірлі бастауыш жұмысы жоқтық. Келесі, бастауыш болатын сөз таптары. Яғни бастауыш болатын сөз таптары олар зат есім, есімдік, сын есім, сан есім, есімше, тұйық етістік, одағай және үстеу. Мысалы, абайлар Қарашоқыға түс ауа жетті деген сөйлемдегі бастауыш кімдер? Абайлар. Бұл жерде бастауыш зат есіммен жасалып тұр. Өзіміз де жүргелі отырмыз деген сөйлемдегі бастауыш кім жүргелі отыр? Өзіміз жүргелі отырмыз. Бұндағы бастауыш өздік есімдігінен жасалып тұр. Келесі сөйлемде көп қорқытады, терең батырады деген сөйлемнің бастауыштары көп және терең. Бұндағы бастауыштар сын есіммен жасалып тұр. Келесі, одан кейінгі мысалда берерменге бесеу көп. Бұнда бастауыш бесеу. Яғни берерменге не көп? Яғни бұндағы бастауыш сан есіммен жасалып тұр. Одан кейінгі әке қорған оқ жанар, ана көрген тон пішер дегендегі бастауыштар есімшеден жасалып тұр. Заттанған есімшеден, яғни әке көрген кім оқ жанар, кім тон пішер, яғни әке көрген, ана көрген деген заттанған есімшелер бастауыш болып тұр. Одан кейін келесі тұрлаусыз мүшенің тағы бір түрі баяндауыш. Баяндауыш деген сөйлемдегі бастауыштың іс-әрекетін, қимылын, жай-күйін, оқиғаның қай шақта болғанын білдіреді. Сөйлемде бастауыш болмаса да баяндауыш арқылы тауып алуға болады, және баяндауыштың бір өзі сөйлемге ұйытқы бола алады. Баяндауыштың сұрақтары не істеген, не қылған, не істеді, қайтты, не болмақ, немене, қалай, кімдікі, ненікі, кім, не, қандай, қанша, қайда. Яғни баяндауыш қандай сөз табынан болса, сол сөз табының сұрақтарына жауап береді. Мысалы, жұмысымды кеше аяқтадым деген сөйлемде. Жұмысымды кеше аяқтадым. Бұл сөйлемдегі баяндауыш не істедім? Аяқтадым. Яғни бұндағы баяндауыш етістіктен жасалып тұр. Бір сөзден болып тұр. Баяндауыш құрылысына қарай дара, күрделі, үйірлі болып бөлінеді. Дара баяндауыш бір сөзден болады. Мысалы, заман өзгерген, білім күшейген. Бұндағы баяндауыштар өзгерген, күшейген. Ал күрделі баяндауыш
екі немесе одан да көп сөздердің тіркесу арқылы жасалады. Мысалы, Абай күрсініп қояды. Абай не қылады? Күрсініп қояды деген баяндауыш екі сөзден жасалып тұр. Одан кейін үйлі баяндауыш. Үйлі баяндауыш бір сөйлемнің ішінде өз ішінен бастауыш баяндаушыға жіктеледі, бірақ бір сөйлем мүшесі болады. Есті адамдарда бар қасиет уайым жеу. Есті адамдарда бар қасиет не? Уайым жеу. Мына жерде үйлі баяндауыш болып тұр бұндағы сөз. Келесі, баяндауыш болатын сөз таптары. Баяндауыш болатын сөз таптары олар етістік, сын есім, зат есім, сан есім, есімдік, көмекші етістікпен еліктеуші сөз және үстеу. Мысалы, мен өте қуандым деген сөйлемдегі баяндауыш қуандым. Бұнда етістіктен жасалып тұр. Әскери адамның өңі суық, сөзі қысқа. Бұндағы баяндауыш қандай деген сұраққа жауап береді? Мына жердегі суық және қысқа деген сөздер сын есімнен жасалған, бірақ сөйлем ішінде баяндауыш болады. Сендер бақытты адамсыңдар деген сөйлем баяндаушы кімсіңдер деген сұраққа жауап береді? Адамсыңдар. Мына жердегі баяндауыш зат есімнен жасалып тұр. Келесі, ер кезегі 3, ер кезегі неше? Баяндауыш сан есімнен жасалып тұр. Медеуі мен, өтегені өзі. Бұндағы баяндауыш есімдіктен жасалып тұр. От жылт етті, мылтық тарс етті. Бұндағы баяндауыш көмекші етістікпен еліктеу сөздерден жасалып тұр. Біздің баратын жеріміз әлі ілгерде. Біздің баратын жеріміз қайда? Бұндағы баяндауыш үстеуден жасалып тұр. Мекен үстеуінен. Келесі, енді бастауыш баяндаушыға қатысты тағы да теориялық ұғым, бұл екеуінің арасына қойылатын сызықшаға байланысты. Бастаушта, баяндаушта, яғни біріншіден бастаушта, баяндаушта атау тұлғалы зат есімнен болса, аралығына сызықша қойылады. Бұл жерде бастауыш мына жерде ақыл, ал баяндауыш тон. Екеуі де зат есімнен болып тұр. Одан кейін бастаушы сілтеу есімдігінен немесе жіктеу есімдігінен болса, онда баяндаушы зат есімнен болса, онда араларына сызықша қойылады. Мысалы, бұл деген бастауыш сілтеу есімінен болса, баяндаушы қуаныш деген зат есімінен болып тұр. Мына сөйлемде ол қазір студент дегендегі бастауыш ол, жіктеу есімдігінен болса, баяндаушы студент зат есімінен жасалып тұр. Одан кейін заттанған сын есіммен сан есім және есімшеден болса, ал баяндаушы зат есімінен болса, онда араларына сызықша қойылады. Бұл жердегі заттанған қыздардың үлкені Майра, мына жерде үлкені бастауыш, Майра баяндауыш. Мына жерде 3 бастауыш, сан баяндауыш. Одан кейін сөйлеп тұрған заттанған есімше бастауыш, ал Айдана зат есімінен болған баяндауыш. Одан кейін де бастаушы тұйық етістік немесе зат есімінен болып, керісінше баяндаушы зат есім немесе тұйық етістіктен болса, онда араларына сызықша қойылады. Мысалы, қой бағу қиын кәсіп, менің мақсатым оқу. Мына жерде екеуінің орны ауысып кетсе де бастауыш баяндауыш болады. Одан кейін бастаушы да баяндауыш та сан есімінен болса, онда екеуі де бастауыш баяндауыш болады. Бастаушта, баяндаушта бір сөздің қайталауынан жасалса, онда мына жерде жақсы ісімен жақсы деген сөйлемдегі жақсы бастауыш, жақсы баяндауыш болады. Көрмес, түйені де көрмес деген сөйлемдегі бірінші көрмес бастауыш болады да, түйені де көрмес дегендегі мынау баяндауыш болады. Енді осы өтілген тақырыптарымыз бойынша мынандай тапсырмаларды орындасақ болады. Бастауыштың ережесіне байланысты бірінші мынадай сұрақтар берілді, осының ішінде дұрыс ережесін табу керек. Мысалы, мынадағы дұрыс ереже атау септігінде тұрып іс оқиғаның иесін білдіреді. Одан кейін бастауыштың құрамына қарай түрлерін сәйкестендір. Мұнда дара бастауыш, күрделі бастауыш, үйелі бастауыш, мына жаққа бастауыштың құрамындық түрлері, мынадан кейін мына жақта сөйлемде тұр, осыны сәйкестендіру керек. Билеті барлар орындарына жайғасты. Үйелі бастауыш, мен жазбаймын өлеңді ермекшін, дара бастауыш, адам болу борышың, күрделі бастауыш. Одан кейін енді бастауыштың жасалу жолдарына байланысты семантикалық карта. Бұнда мына жақта сөз таптары беріледі, мына жақта мысалдар беріледі. Осы мысалдарына қарап бастауыштардың жасалу жолын сәйкестендіру. Үшеуі келе жатыр. Бұл жерде сан есімнен болған, барлығы жиналысқа қатысты есімдіктен, жақсы көпке ортақ сын есімнен, оқыған озады есімшеден, апармай таңдаудың белгісі одағайдан, оқу енемен құдық қазғандай тұйық етістіктен, ал Айнұр мектепке келді зат есімнен болып тұр. Осылай сәйкестендіруге болады. Одан кейін баяндаушының ережесіне байланысты сұрақ,
Бұндағы дұрыс жауап бастауыштың іс-әрекетін, қимылын, жай-күйін, оқиғаның қай шақта болғанын білдіреді. Одан кейін құрамдық түрлеріне байланысты сұрақ. Бұнда да сәйкестендіреді. Абай күрсініп қояды. Күрделі баяндауыш, қиыны бұл дүниенің қолытарлық, үйлі баяндауыш. Бәріміз бір кісінің баласындай, татуымыз дара баяндауыш. Келесі тапсырмада баяндауыш жасауына байланысты тапсырма. Бұнда олар келе жатыр. Етістіктен болған баяндауыш, күрделі етістіктен болған 5 жердегі 525 сан есімнен болған баяндауыш, келе жатырған ол есімдіктен болған баяндауыш, олар тату сын есімнен болған баяндауыш, сендер белсенді оқушысыңдар зат есімнен болған баяндауыш, аспанда найзағай жарқ етті көмекші етістікпен еліктеуіштен болған баяндауыш. Бұдан кейін бастауыш пен баяндауыштың арасына қойылатын сызықшаға байланысты тапсырмада бар. Бұнда оқушылар сәйкестендіреді. Бұл үлкен қуаныш. Бастауышы есімдіктен, баяндауышы зат есімнен болып тұр. Келе жатырған дана. Бұнда бастауышы есімшеден, баяндауышы зат есімнен болып тұр. Дұрыс жауабы мынау. 6 жұпсан, бұның бастауышы сан есімнен, баяндауышы зат есімнен болып тұр. Одан кейін оның мақсаты жетістікке жету деген мысалдағы бастауышы зат есімнен, баяндауышы тұйық етістіктен болып тұр. Одан кейін көрмес түйінде көрмес дегенде бастауышы да баяндауышы да бір сөзден болып тұр. Мына ережеге. Келесі ерлік бүгінгі өмір талабы деген бастауышы да баяндауышы да атау тұлғалы зат есімнен болып тұр. Міне бүгінгі өтілген тұрлаулы мүшелер бастауыш және баяндауыш тақырыбына байланысты осындай Google форма арқылы осындай тапсырмалар орындап көрсек болады. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.